Ассалаумағалейкум, көрермендер, бірге Дамир достар. Достар, кешіріңдер, менде 109 видео болып қалды. Үш видеомды YouTube заблокировать етіп тастады. Короче, жоқ болып кетті. Енді сұрайды екен бәрі. Алтын серия қашан шығады? Кейбірі сұрайды, кейбірі сұрамайды екен. Енді соған әлі сүріп біткен жоқ. Кетіріп алдық, сол айтып қосылып қойған кезде сол кетіріп алдық, соны әлі дайындалып отырмын. Сол енді дайындалып отыр. На-на-на-на-на-на. Мына тоқташы. Хе, біле. Болмай қалды. Енді өшіп жүрейінші. Хе. Ақ деп болмай қалды. Жүремін енді. Апа, о, мына жерді сындырайын. Хе. Енді достар, жасап жатырмын мен. Сол алтыншы бөлім удалить етіп алған болатын. Жасап жатырмын. Қазір түсіргеннен кейін трейлерін салатын шығармын ютубқа. Ютубқа. Енді қашан салатынын білмеймін бұны. Удалить етіп алдым, әлі жасалып біткен жоқ. Давайте.